Тамара ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қаңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай, Мәгүлсіңге. Рахмет. Қандай күшті. Сәби өсіп жатыр ма? Өсіп жатыр. Қандай қылықтарымен сізді қуантуда? Енді күннен күнге түрін шығарады. Осы паркке шығамыз. Сосын ұйықтайды бұл. Ұйқысының барлығын таза ауада өткізеді. Енді сұхбатымызды отырып жалғастырсақ. Иә, онда көлеңкеге мына жаққа қояйын. Енді Тамара ханым, сұхбатымызды жалғастырайық. Қазақта сөз бар ғой. Ана бір қолымен әлем тербетсе, бір қолымен бесік тербетеді деп. Енді сіз өзіңіз әнші ретінде әніңізбен халықты да тербеп жүрген жансыз. Қазіргі уақытта кәсіпкерсіз, оның үстіне баланың тәрбиесі бар, үйдегі тірліктер бар. Бәрі осы қосыла келгенде шығармашылықтан қол үзіп қаламын деп ойламайсыз ба? Мен өзім біраз кемелденген шаққа келдім ғой. Егер мен енді бастап жатсам шығармашылықты, онда қиындық болатын еді. Енді мен өзімнің белгілі бір дәрежеге көтеріліп, одан кейін жан-жағыма қарап, тағы не істей аламын деген жасқа келгендіктен, мен қатарластырып, керісінше кез келген кәсіпке біз шығармашылық тұрғыда қараймыз. Жай жасай салам, әйтеуір ақша тапсам болды деген емес, шығармашылық тұрғысында сіз жаңа стиль әкелеміз, жаңа тұлға болып қалыптасып келе жатқан жастарға үлгі болу мақсатында, сосын оқығаныңыз бар, тоқығаныңыз бар. Мысалы, мен өзім тайм менеджмент, маркетинг барлығынан хабарым бар болғанын қаладым. Сондықтан кез келген кәсіпте адамның есебі дұрыс болу керек. Біріншіден өзін шаршатып алмау керек, екіншіден өзгеге зиян тимеу керек. Өзің шаршатпау деген өзіңнің күш-жігеріңнің ресурсын дұрыс есептеу, екінші өзгені шаршатпау дегеніңіз ол өзіңнің қолыңдағы балаңды, сәбиіңді, қасыңдағы жарыңды ренжітпей, шаршатпай, соның барлығына зияны келместей болу керек. Содан кейін отбасымен мықты келісім болу керек. Сосын олардың қолдауы болу керек. Егер келісіммен қолдау болса, қасындағы адамдардың, онда барлығын жасауға болады. Тек қана бір ғана кәсіп емес, бірнеше кәсіптің төбесінде тұруға болады. Сондықтан енді біз ең бірінші әлемдегі ең мықты бір мамандық бар, ол коммуникация. Сол коммуникацияны егер жақсы меңгерсеңіз, онда сіз өзіңіздің сүйіп қосылған деп айта берейін, сүйіп тапқан, қосқан, өзіңізге қосылған мамандығыңызды меңгерсеңіз, екеуі бірнеше кәсіптің, бірнеше тәрбиелік мәні бар жұмыстарды алып жүрге үлкен септігі де тиеді, көмегі де тиеді. Сондықтан осы екі істі меңгеру керек. Шығармашылығыңызда қандай жаңалық бар? Бізді немен қуантасыз алдағы уақытта? Немесе әндер жазылып жатыр ма? Альбом шығып қалуы мүмкін бе? Альбомдар, бізде екі альбом шықты. Осы екі жылдың бір жыл жарымның ана жақ мына жағында мен осы баламен отырдым. Оған дейін аяғы ауыр болып үйде отырдым. Соның барлығында мен онлайн жұмыс жүргіздім. Бізді өзі уақыт, табиғат өзі дайындайды ғой. Бізді бір жабық режимге тап болдық та, енді пандемияның кезінде. Сол кезде біздер сондай болып қалдық деген жоқ. Сен мен оқығаным бар, кішкене де болса тәжірибем бар. Бірден онлайн жұмысқа көштік. Онлайн жұмыстан көп нәрсені керісінше үйрендік. Сол арқылы біз онлайн жұмыс арқылы альбом да жасап үйрендік. Мамандарымыз да сессионды деп айтады. Сессионды түрде өзінің отырған жерінен бізге ақпаратты жіберіп отырды. Біз сол ақпарат арқылы дауыс ырғағын барлығын телефон арқылы белгілеп, кейін бір ғана кездесуде бәрін шешіп, тохотерін жасап, дауысты жазып, одан кейін ары қарай сол әннің жұмысын жүргізе бердік. Сөйтіп екі альбом жарыққа шықты. Кейбір әндер жаңарып шықты, мүлдем жаңа әндер де шықты. Жаңадан жаңа туындылар пайда болды. Шығармалардың барлығын жаңартып, бір сілкінтіп алдық. Үлкен реставрация дейді ғой, бір реконструкция дейді. Сондай сияқты бұрынғы репертуармен қазіргі жаңа репертуарды қоса менің толық шығармашылығыма реконструкция жүрді. Ішінде Гүлсінай деген ән де бар ғой. Гүлсінау. Гүлсінау. Бәкір Тәжібаевтың әні, ол да бар. Ән көп, Құдайға шүкір. Біздің керісінше мынау орыс тілінде айтқанда запретный плод сладок деп ән айтуға болмайтын кезде бізді шығармашылық қысты. Біз үйге сыймадық. Біз ән жазғымыз келді, ән айтқымыз шабыттана бердік, мұңайсақ та. Мен бірінші карантин біткен кезде жарылуға жақын қалдым. Абай Құнанбаевтың үлкен мерейтойының қарсаңында жасырынып жүріп,
әнді де жазып, онлайн отырып жасап, оны 3-ақ күн уақыт берген кезде бір күнде бейне баян түсіріп алдық. Мен бір жұмбақ адаммын деп. Одан кейін де тағы да Жерана деген ән жаздық, ол уже кейін жаздық. Оның араларында енді мерзімдер бар. Кейбір ән айтпаған кездерім, баланы өмірге келетін кезде, сол кездерде ғана. Оның өзінде мен жаңа әндер ыңылдап, мен түнде ән келет ойыма. Бірден музыкалық жетекшіге хабарласам да, диктофон арқылы жібере салам, ол нотаға түсіріп, қансын жасап қояды. Содан кейін барып, келесі күн тыңдасам, жап жақсы бір әуен шығып тұрған сияқты жасап тастайық деп. Сосын ақынға хабарласам, бәрі онлайн жүріп отырды. Сол өмірге кішкентай қыз баламда келгенде, соған Ажартайға ән жаздым. Оның өзі бір үлкен қуаныш. Жалпы мен бала тәрбиесінде де шығармашылық тұрғыда қараймын. Әдемі киіндім. Тез дайындауға тырысамын, себебі киіміме бұл процесс былай қарағанда психологиялық кішкентай техника сияқты. Адам біріншіден концентрациясын жоғалтпайды, екіншіден сақтық бар. Үстіңдегі әдемі киімді бүлдіріп алмау керек. Үшіншіден сенің әйелдігің күшейеді, сен әдемісің. Әдемі болған кезде энергияң кәдімгідей бір делебең кәдімгідей өсіп кетеді. Сондықтан мен сол жақтарын сақтағанды жақсы көремін. Мені біреу түсінсе, біреу түсінбейді, мақтаншақ па деп ойлап қалуы мүмкін. Олай мақтаншақта шығармын, бірақ енді сол жағын ұнатамын. Әдемі болғанды, әдемі жұрттың бәрі әдемі болып жүргенін қалаймын. Әрине, енді әдемілік ешкімге артық етпейді дейді ғой. Енді жалпы өзіңіз жастарды тыңдайсыз ба? Жастармен дуэт орындау алдағы жоспарыңызда бар ма? Тыңдаймын, мен барлығын тыңдаймын, жақсы көремін. Жаңа стиль, құлақ жаңарады, көңіл жаңарады, бір өзгеше үн қосады олар. Мен өте жақсы көремін. Қайсысында біреулерін үлкен адамдар да, жастар да ұнатпай жатады. Мен жақсы көремін барлығын. Мирасты да жақсы көремін, жаңадан шығып келе жатқан, тіпті қатты сөгіс салып жатқан жастарды да жақсы көремін. Ең бірінші 91 деген группа шыққан кезде ешкім ұнатпаған оны. Бірақ мен солармен дуэт айтқым келген. Бірақ мен олар қабылдамады. Мен оларға бір антиквариат, раритет сияқтымын. Сондықтан мен ойлаймын, мені керісінше ол жас әншілер мені қабылдамайтын шығар. Ертеден қалған ежекем сияқты нағыламыз Тамара апайды деп. Мен де бірақ олардың айт дегенін айтып берер едім. Мен керісінше олардан үйренгім келеді. Жақында бұйырса Мансур деген жігітпен жұмыс жасаймын. Сол Мансурмен жұмыс жасаған кезде мен Сесетайдан сабақ аламын деп ойланып тұрмын. Себебі Сесетайдың ән орындауы басқаша, немесе Айридан консультация алу мүмкін. Себебі біздің дауыс қойылымыз бен біздің артикуляциямыз мүлдем басқа. Оларда жаңа леп болғанда оларда ленивый пени дейді, но гортань таңдаймен ненің жұмысы басқа. Сондықтан мен олардан үйренуім мүмкін. Керісінше олар менен де бір нәрсені үйренуім мүмкін. Сондықтан тәжірибе ылғи алмасылып отыру керек. Барлық кезде техника өзгерген сияқты, техника өскен сияқты, ән айту техникасында да өзгеріске ұшырап отырады. Біз оларды қабылдауымыз керек деп ойлаймын. Мен Иманбекпен жұмыс жасағым келді. Білмеймін, Иманбек мен қабылдамайтын да шығар, танымайтын да шығар, білмеймін. Бірақ мен Иманбекті жақсы көремін. Иманбекпен бір қызық нәрсе жасағым келеді. Сосын жаңағы Сесетаймен жұмыс жасағым келеді. Ол бәрі күлуі мүмкін, не істейді екеуі деп. Мен қазақша костюммен тұрсам қасында. Бірақ екеуінің балансын табуға болады. Дей тұрғанмен де, баланс деп жатырмыз ғой. Мына қазіргі киген киіміңіз менімен бірге үлесіп тұр. Сесетаймен де осылай келісіп бірге жұмыс жасауға болатын секілді. Бірақ мен жасарып, өзімнен 18 жасты қызды тачить етіп шығарғым келмейді. Мен дәл осы жасымдағы өзімнің кемелденген жасымның бір заманауи қазір Ричард Гирдің жасы нешеде, мысал айтсақ. Оны кез келген жас актердің қасына қойыңыз, қалыс қалмайды. Сондықтан әр мысалы дизайнның өзін, үй дизайнның өзін неоклассик деп атайды, иә? Неоклассик. Мысалы мені де неоклассик ретінде жас әнші мен қоюға болады деп ойлаймын. Коллаборация. Коллаборация сияқты. Мысалы Жұбаныштың айтқан сияқты бір коллаборация жасаған дұрыс шығар.
Я енді алдағы уақытта Сиси Таймен болсын, жаңағы Найнтиуанмен болсын, дуэт күтеміз. Енді халқыңызға есеп беру ретінде жеке концерт беру жоспарыңызда бар ма? Әрине, жеке шығармашылық концертке ойым бар. Оған дайындығым да бар аздаған. Менің концерттерім бүгін ойланып ертең шыға салмайды. Немесе қанекей отырайық деп сценаристі шақырып алып дайындалмайды. Мен оны бірнеше жылдар бойы қабырғасын қалаймын. Мен концертті бір әнмен ашып жатқанымды, бір әнмен жауып жатқанымды өткізіп, сол әнге мінезіне келетін, келесі әнді қасына қойып. Мысалы, мен ұнатпайым, концерттің барысында біресе суға салып көрерменді, біресе желге, күнге қақтап, желге кептіргенді қаламаймын. Ол дегеніңіз, концерттің басы бар, ортасы бар, кульминация шарттау шегі бар, сосын аяқтауы бар. Сондай бір балансы дұрыс қойылған концерт бірнеше жылдар бойы дайындалады. Мысалы, драматургтар оны жақсы түсінеді. Драматургтар бүгін түнімен ұйықтамай жазып шығып, таңертең спектакль ешкім қоймайды. Сонда драматургтар бірнеше жылғы өзінің қорытқан ойын бір кейіпкерге сала отырып, оны әбден пісіріп барып, сахнаға алып шығуы мүмкін. Сол сияқты менің бірнеше жылғы концерттерім, мысалы, менің алғашқы концертім 2006 жыл болса, мен оның алғашқы кірпіштерін 96 жылдан бастап қаладым. Себебі әрбір ән сондай. Енді бізге қонаққа әнші Тамара Асар келеді дегеннен кейін өзіме бірден гитара алып шығу ойыма келді, Тамара ханым. Енді халық әнін бір өзіңізбен орындап дуэт айтсақ қалай қарайсыз? Енді Таңшолпанға шығып отырғаннан кейін көзіңнің мөлдірін ай деген қазақтың халық әні бар, сол жерде таң ата шолпан туар сызылғанда деген әдемі сөздер бар. Мен қазір сөзін тауып алайын, халық әндерінің өзінің сөзі деген бір-біріне ұқсағасын шатастыра береміз де, буыннан қателесіп кетемін. Қазір барады ауылым көшіп қызыл жарға, таң атар шолпан туар сызылғанда, көзіңнің мөлдірін ай. Осы әнге қоңырлатып сала берем, көңілім өзіңді ойлап бұзылғанда, көзіңнің мөлдірін ай. Құландай жүйрік майда жалай, бар мекен бізде ынтызар ай. Ішінде топ қарағай уәделескен, көзіңнің мөлдірін ай. Ішінде топ қарағай уәделескен, көзіңнің мөлдірін ай. Деп Бексұлтан мөлдіреген қыздарға ән сала бер. Бүгін бізге келіп, алтындай уақытыңызды бөлгеніңізге көп рахмет. Сүбелі сұхбат болды деп ойлаймын. Рахмет, рахмет. Маған да ұнады. Мен мынау парк, менің сүйікті паркім. Бірнеше жылдар бойы осы бұрынғы Астана, қазіргі Нұрсұлтанға көшіп келген алғашқы жылдардағы негізгі сырласатын менің шығармашылық осы менің ортам, орным. Шығармашылық орным. Қыста екі скандинавиялық таяқшамды алып, күртік қарға тығып алып, шығара алмай жүгіріп келе, құлағымда Ақбаян әні ыңылдап тұрады. Кейбір маған ұнайтын әншілер ыңылдап тұрады. Осы жерде жүретінмін. Көп шығармашылығым Нұрсұлтанға келгеннен кейінгі 12 жылдан бергі шығармашылығым, міне 10 жылдың айналасындағы шығармашылығым осы парктың ішінде туды. Кейде қатты қобалжып, жүрегім толқып, үйге сыймаған кездердегі осы парктың жерінде құшақтап, талай өзім осы жерде бір не алғам, шабыт шақырғам кездерім. Сондықтан мені осы паркке жақсы шақырдыңыздар. Рахмет. Сізге келгеніңізге рахмет көп-көп. Құрметті көрермен, бізде бүгін қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, сіздердің сүйікті әнші қыздарыңыз Тамара Асар. Рахмет.